Бір әйел күйеуін сондай баптайды екен. Мына кесені шайға бергенде, бір бергенде жуып береді екен. Қайтып кез келгенде осы шай кесені қайтадан жуып, қайтадан бісміллә деп, қайтадан таза қылып жібереді екен. Түске дейін мынау бір ауысады екен, түстен кейін екі рет ауысады екен. Кейін басқа жағын айтпай ақ қояйын. Сонда сондай тазалықтың арқасында еркек көшеге шыққаса, күндіз аспанға бүйтіп қараса, сіз бен біз түнде көре алмайтын жұлдыздарды көре береді екен. Сондай көз ашылған ғой. Содан кейін үйге келіп, талтаңдап келіп: «Хе, қатын, мен ел көрмейтін жұлдызды көретін болдым, мен анау мынау емеспін», – депті. Сөйтсе, анау айтады дейді: «Ай, ол менің арқам шығар», – деп айтады дейді. «Е, қайдағы сенің арқаң, менмін ол», – депті. «Е, бопты, сен болсаң», – деп, мына кесе жуылмайтын болыпты уже, аптасына бір жуылатын болыпты. Содан кейін көйлек вообще ауыспайтын болыпты, басқа киіммен қосып. Содан кейін еркек жүріп жүріп шалынатын болыпты ғой уже, өйткені ана тазалық, анау береке кетіп қалды. Сондықтан еркек өз сондай қуатты еркек қанша мықты болса да, ертең ерте носки таба алмайды ғой. Ол «Носкиім қайда, носкиім қайда?» деп іздеп жүреді.